Ал Жамбыл облысында коронавирусқа қарсы вакцина шығарылады. Премьер-министр Асқар Мамин Қордай ауданында жаңа зауыттың құрылысын бастап берді. Айта кетейік, Қазақстанның COVID-19-ға қарсы кандидаттық вакцинасы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізіміне енгізілген. Сондай-ақ клиникаға дейінгі сынақтан да сәтті өтіп жатыр. Одан бөлек жаңа кәсіпорында пандемиялық тұмауға, туберкулезге, бруцеллезге, жануарлар обасы секілді жұқпалы ауруларға қарсы вакциналар шығарылады. Құрылыс жұмыстарын жыл соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Ол іске қосылғаннан кейін жыл сайын биофармацевтикалық препараттардың 60 миллион данасын өндіру көзделген. Өзіміздің өнімдеріміз мемлекетімізде емес, Қазақстанда емес, тек қана осы көрші елдерде де сатылуға түгел сұраныс және мүмкіншілік бар. Біздің зерттеулеріміз қазір мынау Ресей Федерациясы және жетекші еуропалық мемлекеттердің деңгейімен бірдей зерттеулер жүргізіліп жатыр деп айтуға болады толықтай.